12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, арнамызда Ақтөбе өңірінің дарынды жалынды жастарымен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы эфир тізгінінде Гүлмереке Мұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Бүгінгі кешімізде біздің студиямызға жайғасқан меймандарымыз өздерінің жетістіктерімен, тәжірибелерімен бөлісуге асық. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта хореограф Бегмай би ансамблінің жетекшісі Диана Қамыспай Рахат қызы, және де хореограф Кенжібаева Махаббат Елібай қызы. Қош келдіңіздер. Дұрыс таныстырдым ғой, қате жоқ ғой. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Сіздерді студиямызда көргенімізге өте қатты қуаныштымыз. Өте әдемі болып тұрсыздар. Енді хореографтардың тек қана жұмыс барысында емес, өмірдегі жүріс-тұрыстарының өзінен-ақ бірден байқауға болады негізінен. Оны бір қиын дүние емес. Бірақ та жұмыс барысы өте күрделі екендігін білеміз. Қазіргі таңда біздің енді облыс деңгейінде хореографтар арасында бәсекелестік жоғары сияқты, иә. Өйткені мың бұрала билеуге асықпайтын, қызықпайтын енді қыздар жоқ шығар. Осы тұста енді мен сіздердің енді осы хореография саласындағы тәжірибелеріңізбен толығырақ танысып білгім келіп отыр. Еркін түрдегі сұхбат, ешқандай қысылмаңыздар, шынайы түрде тек қана менің сұрақтарыма жауап берсеңіздер жеткілікті. Ең алдымен Диана, өзіңізбен бастайық, иә. Қай өңірдің тумасы боласыз? Дәл осы салаға келмес алдын негізгі қызығушылықтарыңыз қандай болды? Баршаларыңызға саламатсыздар ма, тағы да қош көрдік. Мен осы Ақтөбе қаласының тумасымын, ауылым Байғанин ауданы. Мен кішкентайымнан сол бимен айналыстым. 5 жасымда ең алғаш үйімдегілер би өнеріне апарды. Содан 5 жасымнан бері 11-ші сынып бітіргенімше аяқтап шықтым. 11 жыл сол аяқты тәмамдадым. Ансамбльде, түрлі концерттерге, басқа қалаларға шығып, солай-солай сол ансамбльде өсіп, бітіріп шықтым. Содан кейін ол кезде басқа қызығушылық деп айтатындай менде тек би болды. Қазір де сол бимен жүрмін. Сосын ән айтам, қосымша. Ән мен би екеуін қатар алып жүрмін деп айта аламын. Сол қазір осы биылдан бастап өзімнің жеке тобымды аштым. Той саласындағы ұзату, сыңсу деген сияқты рәсімдерді жасаймыз. Өзімнің 5 қыздарым бар. Сол топпен бірге қазір жұмыс жасап жатырмын. Ал сіздің биге деген қызығушылығыңызды арттырған кім еді? Кім ықпал етті? Қызығушылығымды арттырғанда мен сол кішкентайымда бардым, содан ұнап қалды да. Одан кет алмадым. Ал отбасыңыз қалай қабылдады оны? Отбасым жақсы қабылдады. Өздері сол, мені биге апарды ең бірінші. Керемет. Ал Махаббат, есіміңіз ерекше екен. Саламатсыздар ма, рахмет. Шақырғандарыңызға да көп-көп рахмет. Мен Ембі қаласының тумасымын. 9-ші сыныпқа дейін Ембіде оқыдым. Одан 1-ші курсқа Ақтөбе гуманитарлық колледжіне ұйымдастырушы педагог, би ұжымының жетекшісі мамандығына түстім. Бимен негізі мектеп кезден бастап айналысып келе жатырмын. Қызығушылықты сол мектеп кезден басталды. Одан мектеп кезде ансамбльде биледім, дом культурада биледім. Солай даже жалғастырып кеттім биді. Негізінен көпшілік енді қызығушылықтар сол мектеп уақытында басталады, иә? Алайда оны болашақта өздеріңіздің мамандық ретінде енді алып кету үшін қандай күш жұмсадыңыздар енді би саласына келу үшін? Қандай сыннан өттіңіздер? Қандай жетістікке жеттіңіздер? Қандай сыннан дегенде жан жақтағы адамдардан сын болды. Көбінесе айтады ғой, биді алып кетсең сен дұрыс жұмыс жасай алмайсың дейді. Наоборот, олай емес. Наоборот, керісінше болды. Қазір жақсы, өте жақсы жұмыс жасаудамын. Медиапрода жасаймын, мектепте сабақ беремін биден. Керемет. Ал Диана мен Махаббатты не нәрсе байланыстырады деген сұрақ? Екеумізді би. Би байланыстырады. Қашан таныстыңыздар? Біз бір орталыққа бірге жұмысқа кірдік. Ол жақта
екеуміз жұмыс жасадық, сол кезде таныстық, бір 3-4 жылдай болды. 4 жылдан асып баратыр. Қазірден сол бір-бірімізге биге шығып, сөйтіп әлде араласамыз. Сол би байланыстырды бізді. Мен бірақ өкінішке орай мен мамандық ретінде жалғастыра алмадым биді. Не себепті? Себебі енді қазір деген солай ғой, көпшіліктің үйінде мамандыққа қарай не істейді, біздің үйдегілер өнер жағына қарай қатты нетпеді. Сосын көп түсіне қойған жоқ, иә? Иә, медицина саласына кетіп қалдым. Қазір медицина саласында жүрмін. Той саласында, медицина саласында да қатар алып жүрмін. Екеуін қатар алып жүрсіз. Демек, медицина бұл сіздің ата-анаңыздың қалауы. Жоқ, өзім де ұнаттым. Содан кейін сосын биді де бірге қосымша алып жүрмін деп шештім. Солай екеуін жүрмін. Негізі қазіргі уақытта әрине тек қана арнайы білім алып емес, өздерінің қызығушылықтарын дамытқысы келетін биші қыздар бар, иә? Бірақ та олар мазалайтын бір сұрақ, неден бастаймын деген. Биші болу үшін. Хореограф болу үшін деп айтайыншы. Өйткені хореограф пен бишінің деңгейі әртүрлі, иә? Хореографтың деңгейі жоғарырақ. Ол үшін бастысы адамда ынта болу керек деп ойлаймын. Ынта болса, өзі жеке хореографтарға сабаққа барып, сөйтіп жазылып, сабақ алса, ынтамен адам барлығын алып кетеді. Главное, тоқтамай, тек алға ешқандай кедергілерге қарамай, алға қарай жүрсе, ол әркімнің қолынан келеді деп ойлаймын. Ал қазіргі таңда енді өзіңіздің жеке би ансамбліңізді аштыңыз, иә? Командадағы, ұжымдағы қыздармен жұмыс жасау. Негізі көпшілік қыздар осы дүниеден қорқады. Жалпы қыздар өзара бірігіп жұмыс жасау қиын. Қиынырақ. Ол өйткені әркімде әртүрлі мінез болады. Оның үстіне қыз бала болғаннан кейін әсіресе қыз қыздың мінезін көтере бермейді. Иә. Қазір мен тобымдағы қыздар өте жақсы қыздар. Бағыма орай өте күшті қыздар келтейін ба? Прям барлығы ойындағыдай болып, мен ойындадым. Шын мен тобымдағы қыздар ертең қалай болады екен, әр қызым не әртүрлі болсын, ұстап жүр қиын болады ау деп. Оны мен жақсы, бәрі күшті. Тек қыздарға айтып отырам, әрдайым главное бір-біріміз тату жүрек деп. Бастысы сыйластық болсын араларында, сыйластық болса, барлығын сабырмен солай шешсек, барлығы жақсы болады деп оларға ескертіп айтып жүрем. Енді осы бір би саласына келу үшін, бимен шұғылдану үшін тек қана икем болса жеткілікті деп айтады. Ал сіздің ойыңызша қалай? Тек қана икем емес, ынта да керек. Сосын қызығушылық, ең бастысы қызығушылық керек деп ойлаймын. Қызығушылық жоғалмаса, үнемі ол жалғастырып жүреді. Ал тек икем болса, ол әртүрлі уақытта тастап кетуі де мүмкін. Тұрақсыз болуы мүмкін. Иә, тұрақсыз болуы мүмкін. Махаббат, енді өзіңіз жалпы осы саланы кәсіби түрде оқыдыңыз. Иә. Кәсіби түрде оқу мен жалпы қызығушылықтың өзара айырмашылығы бар ма? Иә, үлкен. Кәсіби түрде оқығанда атой до үйретеді, мысалы адан до я үйретеді. Ал былай жеке қызығушылық, просто сахнаға шығасың, билейсің и все. Ал хореография саласында ең күрделі дүние не нәрсе? Енді би үйрену емес ошындап, иә? Хореографтар арасында бәсекелестік. Ол әлі күнге дейін жалғасып келатыр и дальше жалғасады нәрсе. Ал жалпы қазіргі таңда енді бұл хореография саласын жеке, яғни кәсіп түрде жалғастыратындар бар, немесе арнайы үйірмелер ашып дамытатындар бар, иә? Қайсысының артықшылығы басымырақ сіздің ойыңызша? Мен ойымша жеке. Жеке жалғастыру деп ойлаймын. Не себепті? Ондай кезде бәсекелестік одан сайын артады. Қазір мысалы екінің бірі студия ашыватыр, екінің бірі хореографиямен айналысыватыр, оқымаса да деген сияқты ғой. Ал осы уақытқа дейін қанша шәкірт тәрбиелеп үлгердіңіз? Көп. Екінші курстан бастап жұмыс жасап келатырмын. Екінші курстан бастап әлі күнге дейін 4 жылдан асты ғой негізі. Ал жас айырмашылығына байланысты өзара қалай жұмыс жасайсыз?
кіші топпен, орта топпен жұмыс жасайым көбінесе, ал үлкен топтар менде мектепте болды. Кіші топпен, орта топпен жасаған маған өте ыңғайлы. Андай күттай балдармен жұмыс жасап үйреніп қалғансын. Ал оларды жарысқа дайындау, байқауға дайындау барысы қалай өтеді? Жақсы өтеді. Психологиялық тұрғыдан қандай көмек бересіз сіз? Қалай айтсам болады, маған келген қыздар өте андай қабілетті, икемдері бар, риск қағып алады, би қою жағынан қиналған жоқпын. Былай арасында болады, енді ұрсып тұрасың, жылайды, ата-аналарын айтады, ондай кезде ата-аналары да түсінеді, конкурсқа баратын болғансың, би дайындап жатқансың. Ал жалпы бір бидің қойылуы, дайындалуы барысы қанша уақыт алады? Бір айға жетпейді. Бір айға жетпейді? 3-4 ап. 2 шапта ғой. 2 шапта. Ал сіздің тәжірибеңізде ше, Диана? Менде де сондай. 2 шапта одан аспайды, бір айдан аспайды. Алайда осы бір бидің қойылымы барысында жалпы бір идеяға сәйкес болуы, мазмұнды болуы, бір дүниені меңзеп тұру қажет дейміз, өйткені кез келген қимыл ол белгілі бір енді биді ашат деген сөз емес. Ал сіздер осы дүниеге қаншалықты мән бересіздер? Мен өз басым өте қатты мән беремін. Себебі колледж кезден бастап әр күйдің өзінің несі болады, мағынасы болады, қимылдың мағынасы, соған қарай қоямыз. Диана? Менде де солай. Әр қимылдың өзінің мағынасы болғандықтан бір өлеңді аламыз, соған өзім құрастырып, солай-солай қыздарға шығарамын. Жалпы сіздердің тәжірибелеріңізде ең ұзақ уақыт алған, ең күрделі болған қойылым бар ма? Соңғы менде болды. Бірінші класқа өзбек биін қойдым. Бір екі ай алды ғой өзбек би бірінші класқа. 5-6 қыздарға. Не себепті? Қимылдары андай тез, сосын жатталынбайды, көбінесе. Тем более күттай қыздарға сол себепті қиын болып кетті. Ал Диана, сіздің тәжірибеңізде кіші топпен жұмыс жасау болды ма? Жоқ, менде пока болған жоқ. Болашақта болмаса, қазір менде тек өзіммен қатар, шамалы кішілеу, қыздармен тек жұмыс болды. Бағдарлама басында енді таныстырып жатырмын, Бегімай би ансамблінің жетекшісі деп. Негізі әрбір ансамблдің, әрбір топтың негізі атауы ол маңызды. Кез келген ортада есте қаларлықтай болған қалайды, мағыналы болған қалайды. Не себепті Бегімай деп атадыңыз? Оның бір осылай арнап қойдым деген жоқ. Бірақ өзіме ерекше ұнаған бір сөздердің бірі болып, қазақша бір жағынан нәзік сөз ғой, сондай бір бегімай. Сондықтан ұнағандықтан қыздарымда нәзік өздері әдемі болғандықтан барлығысында нәзік түрде әдемі болсын деп қаладым. Жалпы қазіргі таңда осы бір би ұжымдарында жалпы қанша туынды міндетті түрде болу керек? Нақты міндетті түрде деген жоқ, бірақ әркім өзінің қалағандай той саласында. Бізде үлкен көлемдегі де бар, тек кіші көлемде де бар, тек қана арнаулы билермен де баратын топтар бар. Әркімдікі әртүрлі. Менде де әзірше сол шағын не, жағдай. 3-4 бейдің түрімен, пока енді орталыққа дейін жету бұйырсын деп отырыз. Керемет. Енді өздеріңіз туралы енді толығырақ танысып жатырмын. Қазіргі таңда тағы бір сұрағым келіп отырғаны, әлеуметтік желілерде осы бір беші қыздарға қатысты негативті пікірлер бар. Иә. Оны өздеріңізде көріп жатқан шығарсыздар. Бұл жердегі айтқым келіп отырғаны. Қазіргі таңда енді біздің ұлттық нақыштағы киім үлгілерінің жалпы қоғамдық орындардағы яғни жалпы киім үлгісі, бишілердің яғни заманауи әуендермен байланысып би билеуіне қатысты. Енді нақты толығырақ түсіндіруім келіп отырған жоқ, өйткені ол көптің сынына қалады. Бірақ та сіздердің енді тараптарыңыздан осы бір белгілі бір биді қойған кезде, немесе биші қыздармен жұмыс жасаған кезде,
олардың енді жүріс тұрысына, кино стиліне, костюмге қаншалықты мән бересіздер? Дәл осындай сынға қалмас үшін. Оған өте қатты мән беру керек деп ойлаймын. Қай хореограф болсын, барлығы мән беру керек. Ең бірінші нәрсе сол. Себебі сахнаның өзі мәдениеті бар. Мен де ұнатпаймын сахнада шығып. Ол той саласы болса да, ол как сахна ретінде ғой ол да. Сондықтан кезде артық кетіп жататын нелер де бар, бірақ өзім де оны ұнатпаймын. Барлығы біз қазақ деген енді не болғасын, барлығы соған сай болу керек деп ойлаймын. Артық неден шықпай, нормадан шықпау керек. Костюм енді бірінші очередьте қазақы нақышта, сондай жабық түрде, сондай әдемі костюм болу керек деп мән береміз. Ал махаббаттың пікірі қандай осыған қатысты? Енді қосылам. Ең бірінші адам, сахна қонаққа келген адам, мысалы қарап отқан адам костюмге мән береді, қыздардың жүріс тұрысына мән береді. Мен де өзім өте қатты костюмге мән беремін. Тем более мен тек қазір қазақ биігін қоятын болғансын, мен ойымша костюм ең бірінші орында тұру керек. Негізінен белгілі бір енді қойылымды жарыққа шығарар алдында оның әуенін дұрыс таңдау керек, одан кейін костюмдерін үйлестіру керек, соған сай қимыл қозғалыстарын, яғни дұрыс қойылу керек. Осы тұста енді мен өзімнің білетінімді айтып жатырмын, я негізінен. Бірақ та ол сіздердің тәжірибелеріңізде рет-ретімен қандай да бір алгоритм арқылы жүзеге асады ғой. Осы дүниені түсіндіріңіздерші, жалпы бір туынды жарыққа шықпас бұрын сіздер қандай процестерді орындауға міндеттісіздер? Бірінші қандай дүниелер орындалады дегендей? Мен өзім қыздарды бірінші орындарына қойып аламын, одан кейін қимылдарды почетпен үйретемін, яғни санап. Содан кейін барып музыка қоямын, и уже дальше кетеді қимылдарымен бірге. Маған солай ыңғайлы. Мына қимылдан кейін мынау деп схема құрып алып, сол бойынша мына қимыл, мына қимыл қыздарды орындарына қойып, и сосын барып қимылдарды үйретіп шығарамын. Қимылды үйреткеннен кейін әуен таңдаған қалай болады екен негізі? Мен өз басым солай үйретемін. Өйткені енді біздің ойымыз да бірінші әуенге сай қимылдар шығады деп айтамыз ғой. Мен бір әуен таңдаймын, сол бойынша шығарамын. Қимыл дегенде мысалы бір қимылды көрсетесің, олар жаттап алады, екінші қимылды көрсетесің, жаттап алады, и музыка таңдаған кезде сол қимылдарды уже қосасың, сол кезде ғана келеді. Бір туындыда кемі қанша қимыл болу керек? Сіздерде қандай да бір енді жоспар, жоба бар ма? Бір туындыда көп. Өте көп. Минутына байланысты ғой. Иә, музыканың ұзақтығына байланысты ғой. Өздеріңіз айтып қалдыңыздар, қазіргі таңда хореографтардың арасында бәсекелестік көбейіп келе жатыр. Ол бәсекелестікті сіздер қалай жеңесіздер? Сіздер несімен ерекшеленесіздер? Махаббат бірнеше жерде жұмыс жасайтынын айтып қалды. Мен ойымша өз-өзіне сенімділік болу керек, солай бәрін жеңесің. Диана? Менде енді кәсіби түрде несімеген соң, бізде той саласында бар мен ғой енді конкуренция деген сияқты. Бірақ енді ойлаймын, олай конкурент, ешкіммен конкурент ретінде қарағымда келмейді. Әркім өзі бойынша жұмыс жасап, өзінің бір ерекшеліктерін шығарып, солай жұмыс жасаса, ешқандай не болмайды деп ойлаймын. Қазіргі биде жалпы үйірмелер деп айтып жатырмын ғой, одан кейін расында да өзіңіз айтып жатқан той саласымен байланыстыру. Жалпы тойда да арнайы ансамбльдер болады, жалпы жетістікке жетіп, байқауларға дайындалатын ансамбльдер болады. Жалпы бұларды бір бөліп қарастыруға бола ма? Бүгінгі таңда қыздардың қызығушылықтары қазіргі таңда қайсысына алып жатыр? Бөліп қарастыруға болады, себебі той саласында кейбір топтарда енді әртүрлі ғой. Нақты мынандай дипломмен бітіріп келгенсің деген сияқты қылып алмайды. Бастысы икем болу керек деп алады. Білім болмаса да, главное икем болса, биді үйреніп алсаң болды, тойға шыға бересің деген сияқты. Ал енді кәсіби түрде уже диплом керек, әнде оқыған,
бәрі кәсіби түрде болу керек деген сонда айырмашылығы біраз. Ал сіздің ойыңызша? Мен де осылай. Айырмашылығы көп. Кәсіби мен былай айналысқан. Екі вообще екі бөлек нәрсе деп ойлаймын. Ал қазіргі уақытта енді той саласында болмасын, сахна мәдениетінде болмасын, қандай да бір енді қолайсыз жағдайлар орын алады, иә? Беші болғаннан кейін, өнер көрсетейін деп жатқаннан кейін сіздерде сондай оқиға болды ма? Сондай бір оқиғаларыңызбен бөліссеңіздер. Қолайсыз. Студент кезде ол. Сахнада билеп жүріп, аяқ киімін табан түсіп қалады. Либо сахнаға шығатын кезде белбеуіңді таппай қаласың, или бас киім түсіп кетеді. В основном солар көбінесе. Ондай болады. Бұл сіздің басыңыздан өтті, өзіңіз сахнаға шығып билеп жүрген уақыт, иә? Бір уақытты, бір оқиғаны бөлсеңізші, қандай байқау еді? Қай уақыттар, қай жылдар еді? Сіздің сезіміңіз қандай болды сол сәттегі? Үшінші курста, кажется, осы колледждің сахнасына билеп жүрген кезде аяқ киім табан түсіп қалды. Даже сонымен жалғастырып билеп кеттік. Биді тоқтатқан жоқсыз. Диана? Бізде тойда ондай әлі болмапты. Бірақ моменттер болады. Сау келе осай тіке тұрған кезде құлаққа тартқарай. Қисайып қалады. Сондай-сондай жағдайлар оқады. Сақатты нелер болмапты жағдайлар. Қазіргі таңда енді кіші топтың бишілерін қатаң дауыспен тәрбиелеуге негізі бола ма? Өйткені расында да енді орта топ тез қағып алуы мүмкін, иә? Кіші топта кішкене еркелік басымырақ болуы мүмкін. Сол уақытта қатты енді ашуға да бой алдырмай, жұмсақ та болмай, жалпы хореограф бұл енді педагог маман сияқты ғой, балалармен жұмыс жасау керек. Сол сәтте сіз өзіңіздің қандай бір әдіс тәсілдеріңізді қолданасыз? Мен ең басында көзбен қорқыту үйретіп тастадым. Сразу көзбен қараймын, олар сразу резко қағып алады. Менде сондай болды. Ал прямо былай ата-аналар ұрысып ондай болған жоқ. Бір взгляд болды, сразу қағып алады. Қазіргі балдар өте ақылды ғой, тез үйреніп алады. Ал орта топпен жұмыс жасау қалай сізде? Менде наоборот, орта топ тентек болып көбінесе тыңдамайды, үйлеріне қайтқысы келеді сабаққа келген кезде. Ондай кезде ойын ойнап тұрасың, содан кейін уже даже балдар қызығады, билеп, даже өзінің ритмімен болады ғой. Ал бұл хореография саласында тұрақты болу үшін қандай сындардан өту керек, қандай жұмыстарды атқару керек? Мен ойымша көптеген жерлерде жұмыс жасап көру керек. Жан жақтағы адамдардың сыны бар, сонымен қатар сок, көбінесе солар ғой. Дианада тәжірбе көбірек сияқты маған. Көп. Мен өзім сол кішкентайынан ансамбль билегендіктен несі қатты жалғастырғым келді. Бірақ осылай болып қалып. Бірақ сонда да қызығушылық сол болғасын. Бастамай жүріміз, әлде апке атырым, ұнайды себебі. Сондықтан басты сол деп ойлаймын, қызығушылық болса. Ал жалпы енді өзіңіз айтқандай, ансамбльде билеумен хореограф ретінде өзгелерге би қоюдың қайсының жүгі ауыр, қайсы жеңілірек? Хореограф ретінде қою ауырлау ғой. Себебі олар концерттерге шығады, қаншама сындар алады, сыни көзқарастар болады деген сияқты байқауларға. Бізде той саласында енді шамалы жеңілдірек болған қарағанда. Бір қазақ би шығарасың, соны қыздар қалмай бәрін қалай үйреттің, дәл солай билеп жүрсе, аса қатты несі жоқ, қиындау жоқ. Мен енді өзім биші болмағаннан кейін енді асығаты түсіне қоймаймын, бірақ та өздеріңіз айтып қалдыңыздар, бір бидің ішінде бірнеше қимыл болады, қимыл түрлері болады, бірақ та оның барлығын енді сахнада қоясың, иә? Бірақ әрі қарайда бір есте сақталмай қалуы мүмкін бе? Ұмытып қалып деген сияқты.
Сол кезде қалай жұмыс жасайсыздар? Мысалы, бірнеше биді есте сақтау үшін тұрақты түрде. Қимыл жағынан бес, көбінесе рисунг жағынан қате кетеді. Қыздар ұмытып қалады, мысалы, диагональға баратын жерінде құрыққа кетіп қалады, тіке кетіп қалады деген сияқты ғой. Ондай кезде арасында мен де өзімді ұмытып қаламын негізі. Ондай кезде мен өзім дәптерге сызып аламын. Қан рисунг бойынша дәптерге сызып аламын, солай көрсетемін. Бұл да жаңа бір әдістердің бірі, иә? Солай ыңғайлырақ. Бізге колледж сөйтіп үйретті. Каждый би қойған сайын сөйтіп сызып отырамыз. Тамаша. Диана? Менде де солай. Главное, рисунг шығарып алсақ, сол бойынша қимылдармен қыздарға да үйретіп. Сіз үлкен топпен жұмыс жасайсыз, иә? Иә, үлкен топпен. Олар үйреткен бойда қағылады олар. Аса қатты маған қиындық тудырмайды. Ұмытып қалып, не істейтіндей, андай кәсіби түрде енді көп билер болады ғой. Он шақты шығара береді, шығара береді, ұмытып қалады. Бізде той саласында шамалы шағын ғой билер. Клабын суарт жаттап алса болды. Қазіргі уақытта негізінен былай қарап отырсақ, үлкен топ осындай бір тойға шығуға, той тумандарда өнер көрсетуге асық. Бірақ та олардың бір ерекшелігі хореографтарына идея ұсыну жағынан шығар, иә? Өзіңіздің енді бишілеріңіз мына жерге мынадай қимыл қосайық деген ұсыныстарды қаншалықты жиі айтады? Иә, ол жиі айтылады. Себебі енді адам болған соң бәрінде күшті идея келіп тұрады ғой. Би билеп жатып та мына жерін былай жаса жіберсек қалай, былай жаса. Қайта мен ойлаймын, ол жамандығы жоқ, жақсы деп ойлаймын. Себебі бір-бірін толықтырады да. Иә. Басқа біреуге может солай өзгерткеніміз ұнап қалады деген сияқты. Сондықтан ол толықтырып тұрғасын аса қатты не істемейді. Мен қыздарымда мен білмей атсам олардан сұрайын деген сияқты, мына жерге қандай бір ерекше бір нәрсе жасауымызға болады деп сондай ерекшеліктерді сұрап сөйтіп тұрамыз. Ал бұндай мүмкіндік махаббатта жоқ. Өйткені барлық жауапкершілік махаббатқа түсетіні белгілі, иә? Осы тұста қалай? Солай, барлық жауапкершілік ақылдаспай, тек дәптерді алып өзің отырасың ба? Иә, бұрын өзім қимылдарымды еске түсіремін, сол арқылы қоямын ғой көбінесе. Ал негізінен хореографтардың арасындағы бәсекелестік деп айтып қалдың, иә? Бірақ та сол бір бәсекелестікті бір достыққа айналдыруға болмай ма? Өзара тәжірибе алмасып деген сынды. Осы бір мысалы Ақтөбе облысында бірнеше хореографтар бар, иә? Өзара енді танысып, араласып емес, тәжірибе алмасу барысында. Олардың идеясы, сенің идеяң деген сынды жұмыстар жүргізе ме негізі? Бұл енді менің тарапымнан ұсыныс. Иә, олай болады. Мысалы, мен қазір жұмыс жасап жатқан жерімде де хореографтар бар. Білмегенімді олардан сұраймын, тем более жастар үлкен болғансын, тәжірибелері де жоғары олардың. Ондай болады. Тағы бір қызықтырып отырған дүние, біз енді аудандарға, ауылдарға барған кезде ол жақтағы хореографтардың енді жас айырмашылықтары. Иә? Қазіргі уақытта бірнеше жыл хореограф болып жүрген үрген әпкелеріміз бар. Одан кейін жас қыздар бар. Оларды бір салыстыруға келеді, қалай ойлайсыздар? Өйткені қазір енді жастардың идеясы жаңағы заман талабына сай деп жатамыз, иә? Үлкен буындағылар кейініректеп қалған дейміз. Сіздер қалай баға бересіздер? Келмейтін сияқты, мне кажется. Мысалы, олардың тәжірибелері жоғары. Біздікі уже бергі жақ қой, былай айтқанда. Но би қойғанда мен ойымша екі жақ бірдей. Бірдей қояды. Идеялары да бірдей. Тем более қазір интернет дамыған заман болған соң. Иә. Қазір енді көшірме деген дүние бар. Иә. Өйткені қазір енді мектеп кезде көп байқаймыз, ол кезде енді үйірмелерде аса қатты бір мүмкін мән бере қоймас, мүмкін талап ете қоймас. Бірақ та әлеуметтік желідегі бар қойылымдарды көшіру деген сынды дүниелер бар. Ондай бар, иә, көп. Адам енді көріп тұрғасын ойлаймын, бәрі алғысы келеді. Сондықтан бірақ енді бір жағынан оны дұрыста көрмеймін, бір жағынан ойлаймын сұрап, сөйтіп алдан бір өтіп алсаң
Райнда. Там мой тен, мы там мой тен, мы берем сразу же руда, мы кнем и слот. Я. Сохтан берем, берем, кушририт. Казата. А у кушририт, жахтай, да, у хотели калай дзюлит. Их за кушририт, кисера гандела, цена это за. Білмейсің, я профессионал деп түрде көшірген дегенсе. Менде ондай болды көшірген. Тек басқа хореограф қыздардың музыканы көшірген туралы естідім болды. Бірақ оған ештеңе жасай да алмайсың. Иә. Әркімнің өз еркі ғой. Өзің би қойып тұрған. Қыз болып бір ұрсып қоясың, бір артынша болды, иә. Өзің би қойып тұрғансың, барлығы өз ойыңнан шыққан жақсы ғой негізі. Біреуден көшіріп, басқа біреуге жаманат тауып жүргеннен. Ал махаббат бұл жерде енді бір манипуляция деп қабылдама енді, бірақ та қазір енді Диана тікелей той саласымен байланысты қыздармен жұмыс жасайды. Ал сен өзің енді кәсіби түрде жұмыс жасағаннан кейін іштей болмай ма? Қазір енді тойдың маусымында неге тойға шықпасқа қыздармен, жоғары топтың қыздармен жұмыс жасап деген сынды? Тойға қызығушылығым жоқ ондай. Просто өзім биші болып билеп қайтпасам. Бұл айтқанда тойға жақындағым келмейді. Өзім кәсіби түрде айналысқансын, маған сахна жақын. Сахнада жүрген жақсы. Олай дұрыс емес деп Диана қазір айтатын сияқты маған. Қазір енді... Тойда сахна ғой, былай қарасаң. Оны несі жоқ. Просто той саласын алып жүруді оңай емес негізі. Оған кәдімгідей бүйтіп жүретін адам керек. Кімдер кәсіби түрде әйтеуір сағатыңмен барасың келесің ғой сағатың андай уақытта сабағың бар деп әйтеуір барасың да басқа шаруалармен деген сияқты тойда енді отидо сол тойда жүресің тамаша ал енді Диананың қазіргі таңда енді медицина саласында жұмыс жасауы хореографиямен айналысуға кедергісін туғызбай ма жоқ маған Бір сауал қояйыншы, медицина саласы тек шынайы жауап берші, ата-ананың таңдауы ма қалай? Жоқ, екі жақтан да бар. Мен өзім де ұнаттым, бірақ өнер қалай айтады, екі нені несе алмай тұрдым да. Сондықтан... Биді екінші орынға сұрып қойды. Иә, бірақ енді екінші орынға сұрғанда екеуін сұра бірге қатар алып жүрмін ғой, қазіргі уақытта да. Сондықтан ал алдағы уақытта кәсіби түрде шұғылдану ойда бар ма деймін ба жоқ кәсіби түрде жоқ осы медицина саласында сонымен жалғастырамын ал құрамдағы қыздар қаншалықты жиі ауысып тұрады қаншалықты тұрақты менде биыл сол аштым менде әзірге тұрақты қыздар ешқандай қыздар ауысып не істеп жатқан жоқ себебі басынан айтамын маған тұрақты қыздар қажет осылай да осылай жұмысқа істейтін бірақ кететін сыршыққа кетіп қалатын уақыттар болады сол кезде маған ескертіп отырыңдар деп айтамын болды абылай қыздардың тұрақты қаншалықты енді жетекші ретінде талапшылсыз мен аса қатты талапшылмын деп айта алмаймын себебі мен сенемін сол қыздарға сенімді қыздар алып отырғандықтан алып шығады деген больше сондай тұрады да ой сондықтан талап қойып былай жасаңдар деп үнемі қақсалап өйтіп отырмаймын сол бәрі ойымдағыдай шығады тамаша жалпы осы бір салаға келуге ықпал еткен кім деп мен сұрадым ғой жалпы әр салада кәсіби түрде даму үшін немесе қызығушылықты арттыру үшін ұстаздың рөлі басымырақ болады иә сіздердің ұстаздарыңыз кімдер ұстаздар дегенде біз екеуміз бірге бір орталықта билеп бастадық қой сол орталықтағы апайымыздан ең бірінші сол апайдан шықтық біз екеуміз ол жақта биші болдық сосын мен бара бара жүргізуші болып шықтым сыңсу ұзату деген сияқты келін түсіру соларды жүргізіп бастадым сол жақтан шықтық екеуміз бір апайдан шықтық ал енді мектеп кезден бастап бимен шұғылданып келемін деп махаббат өз сөзінде айтып қалды иә демек бірнеше ұстазың бар сияқты иә ең бірінші ұстазым ол нөл кезде
арайлым дейтін апайымыз болды, содан бастадық. Алло, кезде сол апайдан бастадық, и дальше жалғастырып кеттік. Мөлдір дейтін апайым болды, Сәне апай, солардан кетті. А менде ансамбльде арай ансамбль болды осы Ақтөбеде. Тоже не, Галина Бахчанна деген хореограф, сол кісіден мен ұстазым. Кішкентайынан үйреткен сол кісі. Негізінен енді сол ұстаздармен тек қана оқу барысында ғана байланысып қоймай, өздеріңіздің енді жұмыстарыңызды ілгерілету мақсатында, дамыту мақсатында бір кеңесіп отырасыздар ма? Басында болды менде. Қазір бірақ олай емес. Қазір менде де аса қатты кеңесіп отырмай. Өзім ойыммен осылай. Негізі бұл енді тәжірибені қажет ететін сала болғаннан кейін, аса қатты бір енді теориялық тұрғыдан бір ұзақ оқуды қажет етпейді, иә? Барлығы тәжірибе барысында жүзеге асады. Алайда алдағы уақытта енді бұны Диана кәсіби түрде жалғастырмаймын деп кесіп айтты. Енді махаббаттың жоспарында қалай? Әрі қарай жалғастыру ойда бар ма? Әрі қарай жалғастыру ойда бар. О деген сынды. Иә, әрине бар. Бастаған істі соңына дейін жалғастыру керек, мен ойымша. Енді оқуға түсу керек, содан кейін жоғары білім алу керек, жайлап содан кейін барып студия ашам. Сондай жоспар. Сізге бәсекелес қасыңызда отыр. Той емес. Той емес, студия аш. Мен бишер аламын деп. Енді бұл қызығушылықтар енді уақыт өте келе оянатын шығар мүмкін, иә? Өйткені расында да менің түсініп отырғаным, махаббат енді жоғары топпен жұмыс жасамағаннан кейін қазір тойға деген көзқарасы қарсы. Ал Диана да керісінше, ол кіші топпен жұмыс жасамағаннан кейін жоғары топтың қыздарымен белсенді түрде байланысты. Иә, бұлардың да өзара енді өзгешеліктері болады ғой. Бірақ та сіздерді енді осы бір хореография саласы болмаған күнде қай салада көретін едік? Медицина. Мұғалім. Басқа да қызығушылықтарыңыз бар ма? Мәселен, Диана өзінің ән айтатынын да айтып қалып жатыр. А, иә, мен әнге де түскім келді. Сол өнер жолында би болмаса, егер де ән болуы мүмкін еді. Болмаса сол медицина мен ән саласы, басқа қызығушылық жоқ. Қызығушылықтарыңыз тек қана өнермен байланысты? Иә, өнермен. Түсінікті. Махаббат? Мен де мұғалім, сосын ұйымдастырушылық жағынан деп ойлаймын. Өзім сондай жақынмын бала кезден. Сондай өзіме ұнайды организатор болған. Тамаша. Енді осы бір қыздармен жұмыс жасау барысында психологиялық тұрғыдан сіздерге не нәрсе ауыр? Олардың енді өзара ұрсып қалған жағдайда, сөзге келген жағдайда, немесе мінездері бірінікі жұмсақ, бірінікі ауыр, сол кезде қалай жұмыс жасайсыздар? Сіздерге енді ұжымның татулығы, ұжымның ұйымшылдығы бірінші орында ғой. Менде күтті қыздармен болғаннан кейін осы ондай қатты ауыртпашылық жоқ, бірақ арасында болады қыздарым. Бір-бірлерін шаштарын тартып қалады, ондай кезде жайлап түсіндіріп айтасың, олай болмайды, бір ансамбльде жүргенсің, бір-бірімен татулығы керек деген сияқты. Мектеп кезде де үлкен қыздарға арасында би қойып жүрдім, ондай кезде де болып жүрдім. Қыздар бір-бірімен ренжісіп қалады, қимылдар шықпай қалады. Шықпай қалса айтады, дұрыстап жаса жер, үйт жер шеш, бүйт жер шеш деген сияқты болып шы. Тем более, 10-11 класының қыздар болғандықтан, ондай кезде қыздарды шақырып алып, жайлап сөйлесесің, сол кезде өзінің қателіктерін түсініп, дальше бір-бірімен жақсы жұмыс жасайды. Ал үлкен буынның қыздары да шашылысы болмайтын шығар, иә? Жоқ, олар да ондай болмайды. Сол мұны айта кеткенінде менде аса қатты ондай келіспеушілік әзір болған жоқ. Барлығын главное маған айтыңдар деймін, мен әр қызбен жеке өзім сөйлесем, жай айтып түсіндіремін, осай осай болу керек. Сендер бір-бірлерімен ұрсып ондай болып кетсе дұрыс құрам да болмайды деп түсіндіріп айтып қоямын, содан кейін бәрін өзім шешіп отырамын. Қазіргі уақытта жалпы қоғамда деп айтайыншы, би саласына қатысты жеңіл түсінік бар
Я, уйткені, сіздердің енді жұмыстарыңыз өздеріңіздің негізі ауыр, я? Бір туындыны жарыққа шығарушын қаншама идея, қаншама күш-жігер керек. Оның барлығы бірақ та сахнаның сыртында қалады, шындығына келген кезде. Ал осы бір бейді, мәселен, жеңіл түрде түсінетін адамдарға бейдің маңыздылығын сіздер қалай ашып айтар едіңіздер? Негізі, ол ешқандай бір іс, бір туынды ешқандай жеңіл жолмен келмейді деп айталам, айтқым келеді. Себебі қаншама еңбек бар, студияға барасың, екі апталап жүресің, дайындайсың. Көптер болып, қыздар дайындалады, соны 3 минуттап олардың көзінше билеп шығады, ауған дейінгі дайындықтар біраз еңбек талады. Бешер жайында, я, жеңіл істейді ол, билеп-билеп кет қалады деген жақты әңгімелер бар. Сендер жұмыстарың мұнай деп. Бірақ сол, тойға дейінгі келу, жиналу, оның өзі біраз істейді. Ресторанан ресторанға жүгіресің, екі ортада ол да оңай емес костюмдермен. Кейініп шешіну сразу, екінші костюмге ауысу. Бәр костюм сыртында, сахнан сыртында оғандықтан ешқандай не жеңіл болмайды деп айта аламын. Тамаша. Махаббат? Үнді қосылам. Әр нәрсенің өзінің қиындықтары бар. Сахнаға шығудың өзі, кірудің өзі бар. Сол сияқты ол әлі күнге дейін айтылатын нәрсе, дальше айтылатын нәрсе ол 3 минут билеп кетеді деген. Сондықтан олай ойламау керек деп ойлаймын негізі. Ал алдағы жоспарларыңыз қандай? Алдағы жоспар? Сол екі саланында қатар алып жүру, даму осы саланың үстінде. Той саласында да үлкен орталық деңгейіне дейін жету. Енді қазір біз би ансамбль болып аштым ол басында. Той орталығы деп бұйырса жету. Сосын медицина саласында да әрі қарай оқып, дамып, өзім жасау. Менде биді жалғастыру, сосын ұйымдастырушылыққа көшу. Сонда жоспар бар. Жаңа қадам, жаңа бақыт бастамаларды көру. Керемет. Расында да, осы бір енді хореография саласы өте бір нәзік сала болғанмен, жауапкершілігі өте жоғары. Осы саладағы негізгі тәжірибелеріңізбен, жетістіктеріңізбен бөліскендеріңізге сіздерге көп-көп рахметімді айтамын. Расында да енді өзімнің білетінімен, сіздердің ақпараттарыңызбен алмасып, енді көрерменнің де қызығушылықтарын аша алдық деп ойлаймын. Алдағы уақытта сәттілік тілеймін жұмыстарыңызға. Тек қана шығармашылық табыстарға жете беріңіздер. Ал біз бағдарламамызды осымен қорытындылаймыз, қымбатты көрермен. Жастар бағдарламасының бүгінгі санында қонақта болған Бегімай би ансамблінің жетекшісі Диана Қамыспай және кәсіби хореограф Махаббат Кенжебаева. Ал өздеріңізбен бірге болған Гүлмерекей Мұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.